табысыңыз қанша болу керек? Ол еңбек ақысы емес, жұмыс жасаған алатын. Кәдімгідей үкіметтің жұмысында отбасына келіп түсетін табысыңыз қанша болу керек? Соны визуалды түрде өзіңіз жазып қоясыз. Менің айлық табысым 5 миллион теңге болу керек. Ол ойланбайсыз, ол қайықтан алам мен 5 миллион теңгені. Қойын қаста, ондай кері тартпа ой болмау керек сіздерде. Өсем, өнем дейтін адамда жастар, әсіресе сіздерде кері тартпа қаяқтан келеді ол деген ондай ой болмау керек. Алдыңызда қойдыңыз бай, 5 минут түнгі міндет түрде болу керек, жазып қоясыз, сүйтіп. Бәрін жазып болғаннан кейін. Бүгін мысалы да бастасаңыз, мысалы, 9 апрелде, осындай жазасыз да, сосын бар осының бәрін қағыз жазып алдыңыз қой, барасыз да әдемі блокнот аласыз. Әдемі күшті, өте үлкен емес, енді осыдан сәл кішкен үлкенде жалпақтау. Аласыз да, бүгіннен бастап жаңағының бәрін, бірінен соң бәрін көшіре бересіз. Оны ешкім көрмеу керек. Яғни өзіңіз және Алла Тағала. Сөйтіп жаңағы блокнотқа жазасыз, қойын дәптері дейді ғой, қойын дәптеріне жазасыз, сөйтіп сіз 21 күн жазасыз соны.